Пюль хакасшунын илбек улгы ученый Леонид Романович Кызласовтан тюренын чусча затан хтылча. Пстын шунга анын ады угаарлык. Саблык археолог посчонынын тархынын чир алтынын хасперген тезе пірде сабы полбыз. Пызы пстын нычунын немес. Идюк Алтай, Тыва, Киргиз, Казах, Мол, Пүрүт чонарынын тархынын айландырган. Ага хозы Сибирнын көп жерлеринде хазыгылар эткен, че ин көп жүрен үскен жерине хайыл салган. Леонид Романович Кызласов, бустын Хакасинин ух археолог. Парлар Сунчугашев Яков Иванович, Киргинеков Эдуард Николаевич, я археолог тар. А Тараканов тар ще вот Ингули, орнын Ильбек археолог ул. Леонид Романович Кызласов. Ол көп еткен пустын Хакасияның, Ири Хакасияның историяны табығы. А Леонид Романович, ну, Сибирге төртілді түрен, Синявин алды. Ол Усть-Абаканский район. Хайжан Леонид Романович түрен, ол тұста Синявинская волость болған. Аның ежізі Анда школа до тохнка. А ранен по базе Романов Нач Кызласов, волтусте Сибиргешилар да советский садрный, кооперативный садрный тюстельген. И анда Хакасия да Лухалар да кооперативный магазин на Асхан. Леонид Романович Кызласов, жизнен по базе, ол поляр полхан, Витольд Доминикович Гурницкий. Поза Мандар Хакасия да пельген Сигзон Шиларда. Анан Гурницкий нам по базы Доминик. Ол польский сыльный полхан. Читки за Витольд Доминикович позы Сибирзар. Кили под по базу Тапхан и хода вот Золотой приз тогда Туган Ганнар и Ванде уже Витольд Доминикович вообще Тапхан. Тинникова вот царил. Евдокия Тинникова она рада полкан. Вот сиди на Сёбере Кызласов Тарнут Тюстельген. Сабгас хын ученый нам пабызның архузы чухтазы ағбынды чуштығдығыны мандық танығларны сақсқа керші. Орешков қызы болған пістің бір. Прабабушка бір Орешков қызы. Анын ол Орешков қызы Тодиковтарға бұртыр. Тодиковтарға бұрғанды пістің ұжыларысты дөретшен өз ол Орешков қызы. Үспей жеп бір ғарындас бұлтыр. Анын олық бежесі Кызласовтарға бұртыр. Олардың үспалы болған. Екі ол бір қыз. Ол дөткім ұжымның бежесі ұрапыртыр. Үренді түже болғанда шағы тұжы ұрапыртыр Кызласов. Анын олар үкіс қалтырлар, совсем үкіс қалтырлар. Анын тайлары, родной тайызы Тодиков, жорына фолтырады. Тодиков бар, ол баларды бер ақыл келшен ұсыл бейзер. Анын ол баларды ақыл келгінді, тай ол түсті ғадиш ұты жыңнар, үшер жөтер кізі ротың жезі. Аны прямо тайғыда түрттіру тұрттыр, тайлары андар ақылдыр, ол үст баланы. Андоқ менің ұжым, андоқ жұрттан, ну, қарынды спеже қосте жұртты қылаптырлар. Олық бола барғанда аның Синявин зар барлаптырла. Синявин олық болған. О, анда тигри болған. Синявинді сельсовет постарның болған Синявинский. И андар шон андар барған тоғыныға алтын тоғызы болтыранды. Аның ол анда хон-хон бастанды венчасы болтырлар ұйбатта тигрибді. Шарков байының позының тигрі болған. Ол тигрибді анда венчасы бол, аның бейзер тойды бейдеттірлер. А ұйбаттың бейінің арасы 10 километр. Аның анда бабым жоқтып жүрсін, біз шейтер шалың олар қаңалық. Аның Орешковтар, күшінді айтар, Тодиковтар бірігізіп, той еткен ерінді.
олар Ленинградта шутан хажан, анын пабазы анды Ленинград институт торговли угрынган. Эжеза педагогический институт олох тустарда, вот и шулардамды угрынганар. Сонар уже мунды, арманды. Толанганар Леонид Романович постап железнодорожной школы угрынган, анын сонан пастары школа да, Арбандарова поставила школу Дугинген. Вот из Сигас Шелдаво, Мунда Арбанда, Варвара Павловна Левашова, Минусин стады археолог, Мунда Хазарвар, Абаканский нефтебаза Хринда Апархан. И ну, поставила школу Дугинген, школьник так, Мунда Толанганар. Его тустан Леонид Романович Сарынча археолог пуларга. Чухтерга керек Леонид Кызласов читан пабы жызы чухалган. 1937 жылды пабызы Роман Афанасьевич репрессия хаптыр патырцылган. Эжезе Христина Витульдовна андық чобыға садабин үшчыл базынан эдюк сынжырзер барбысган. Үкіс қылғын ол, екі туңмызының қады, ағызына, туғынарына, чөліні чұртанар. Апарсанар 37 жылда бабаларын. Бабыз, аның Леонид Романовичтың бабызын, Торысовтың бабызын, и бабының қарындызын Кучендаевты апарсанар 37 жылда. Қади бір олар, немедіп? Нолыр бастық боланар, ауыл тұста бастықтарды. Хапла парсаннар. Анан хызыл жырды, апарпанды, оларды хайда-хайдар иреленер. Нанын оларды Торысовтың папасын, и Кызласовтың папасынан татып салғанар хызыл жырды. А менің дядем Кучендаев бірдеп шығып не подписывал. Леонид Ағбындағы бастағы номер школыны 1941 жылды тосқан. Чап ол пысқында 17 жастығы олны армия албаннар. Еде ол бір жыл Томсктағы университет өгірінші. Анын 18 жастығы да Ағбының сығары чағы паршы. Өгірінген ол Омсты, танкы училищеді, механик водитель, танк Т-34. Звание да, я сержант полп, Берлинка 4, Шауп келген. Әкі хати похорон келген. Аға бір хати ол Ленинградский, ол Украинский фронт. Хачан Шауас хананың ұзы хачан Берлинская операция болған. Енді вот пазылған ол похорон, когда хайды аны шып салғандар, хайды қалды. Вообще ол госпитальда Менген и сон уже августа Московский университет сөткілген. Ломоносовтың атынан хазна университетін дөгірінерге ол школа сонды ұқсағынған. МГУ-да күстік археологтар болғынар. Олысында Сергей Владимирович Киселев Сибирнің үстінзар хачырлерінің ер көп білген. Мұнды хазығылар еткен. Читкізі аның холын дөгірінергі күзен, че хырынча ол сағыстырға харық бұлпырған. Аның ар сағынған сағызы тұлпырғанда ол күстін пүгірін сыған. Пастып үгінген аның студент, аспирант аның кафедра археологии, тоғынырға алғанлар, анда ассистент, аның старший преподаватель, аның профессор болмысқан ол Московский университет исторических факультетов. Менің пастары тоғазық яғаных, тоғазық полған. Ну, мен сарычым, вот сезон шылды хачын Московская олимпиада полған. Ауыл тұста пұ Уйбарский замырты тоңға біз. Ну, Леонид Романовичты хазғыларды про школьниктар тоңғанар. Өнінде ол национальный школадан. А мен ол тұста анды шыты класты өгінгім. А ол тұста мен сағынмам археолог пыларға фүлде.
Тектің немес улуғ ученый тархын хазығларына чыр соғжыларын читын тарчын. Хазығлар тузынды Леонид Романович үгрінчілерге прунғыдағы тархынынар чоқтыжын. Иди ол улғын арсанынан хайзылары тархын стезікжілері болпысқынар. Сезон үш жылды мен Пазох, вот прай пустый кластын, абаканский чаттыстық, ол хазығларды полысқабыз Леонид Романович. Ол хазығларды Леонид Романович маға берген бір детский могила, средневековый, полының сөктерні арғылығы. И қажан бұд менің қолым алтынды горшок тапқан череп, сөктер я и все. Ел тұстың шылның шылға экспедиция за шыршем. Постарый угрицший археология, да вот Леонид Романович полком. Сонында ол үгірін жилерін хайығдан салбыжын, полыс тұржын. Оның соның, мен студент полып, көп хатиян, да, Москва жыл шырген, хайдықты консультация керек, вот, мен диплом пасхам таштыкское изобразительное искусство, а ол Леонид Романович, анын пастары, кандидатская диссертация «Адолща таштыкская эпоха Хакасско-Минусинской котловине». Я ол ортышеларду кёп таштыкский памятник тарны хасханул пастапсырский чаттас, асырс аймарын давол. Изырский чатта сол Алтай аймағынды изыр тарды пазапасқандық памятник тарды. Маға ол көз берген позыны материалларыны. Олар анды Московский университеттің музейді исторический факультеттің позыны археологический музей бар. И көбізін прай қасқан материалар, тапқан материалар қызыласып түрінді жатшалар. Вот маға ол көз өткені, мен онды хостам фотографировать болғам, и поздың дипломды, материалды публиковать болғам. Соны қажын, мен уже музейді тоғанғам, Москвада көп хати. Полком, толкс сол главдың кызласыптың ивінді полком, и вот я шоп терпілген, я. Но ондық қатық кызық, наука сарин қатық был. Наука да археология, концепциялар, поговорись, вот кызласыптың концепция, вот син, вот, алай кызласыптың концепцияны, получазы. Паршазын я, алай вот хайдықты ленинградский археологтарды концепт. Дәмін хайжын Ленинград түгінгім, вот ол тұстыну хайдықты претензиялы полбаннер, хайжын уже позым научный статьялған пасхам. Вот ол маға, вот. Болғына келкім ученайның позының көрізі болыдыр. Леонид Романович Кызласовтың Эйдек Чонупстың тархынына поз көрізі бар. Аны керішілер үшін көп хазғылар еділгін нозы. Чырсуның тархынының елбік ученай 6 жылға чағын айғызған. Тексе алзы аның ұстанының ерткен илік экспедиция пазы чазы тоқстары саналча. Пстың республикадағы Чырсуғы Гранжа музейді Хакас Чирынды Чуртан Чунырның культуразы амды 5000 жыл изірі керечіліл барған. Анзын мындағы көздігілерді көрбаларға чарер. Пстың қажын оланды тоғынған 200 артидың аспиранты болғаннар. Мен сағыншым, вот тыс қырық доктор наук
аны пулганнар. Все анды вот тадрывашовал. Новосибирск, вот институт археологии, тоган чулар, пастыхтар. Археология, да, пастыхтар, вот институт археологии, да, андыхух, кизалер, вот московский университет, Казахстан, да, археолог, так, Киргизия, Узбекистан, да, Монголия, да, и Вьетнам, да, Германия, да, археолог, так, вот, образование в московский университет, да, алганнах. И кеп наука, да, Леонид Романович, там, кеп, ахных, хадяхта темалар, средневековье яны, средневековая культура, средневековая история Хакасии. Анын древние несейские изваяния, пасхан книга на сезон тоже шелдосахан, древнейшая Хакасия, там, я, популяризация по прай, пастын, Хакасия, да, история, кеп, научно-популярный. Книга Ларна Пасхан. Там древнейшие письмена Сибири, манихейство Пасхан. Вот серия Московского университета, так, такой образовательно-популярной серии Пухан. И Уланда Кэпка Пасхан. И городская цивилизация. Вот у Тапхан Эка город, вот Уйбасский замок, станция Ярбинская Хринда, арабский, персидский географ Тар Пашал Армунде, Тюртпис, город Тар, вот средневековая эпоха до Полганнар. Вот так и на Волтапхан, и Пасха, пройдя археолог Тапан еще. Улух Хазнабстанген университетнын саблық профессоры Леонид Романович Кызласовтан пала жачух тоғызын танықтып, ол Сибирнің базы Ортын Азияның тархынын базы культуразын оға чақсы пілгін ученый болғын тергечарир. Тархын стезік жізі, сүчіс елік жі наука тоғызын ол сынды 18 монография базы пасқа авторларының хады 12 кенді чарха сғарсылған. Постарый археолог, кем по юге истории на пуске Кёрсткин, был полкан Сергей Владимирович Киселев. Был Харашиларда, Харачтык. Шылды Сахананын книга «Древнейшая история Южной Сибири». Че Леонид Романович Кызласов, анын ученики полча. И археолог Полбасхан, ул эти будут руководством Киселева. Киселев там книга до древнейшей истории Южной Сибири кёп, ну как ходи археолог то история историк то что-то вчалах там так термин пал пар белые пятна. Улух тема таштыкская эпоха средневековье то прай улух белое пятно. Не ходи то фактом. Да, я провар, да, вот письменный источник Тардан, персидский географ, Хадат Салин, источник провар вообще. Правильно тут Кюна Хадахта концепция развития древнехакасского государства, он концепция на Педроген, выпуске Кюрсткин, Леонид Романович Кызласов. Чем спустя экспозиция до древнехакасское государство теманы вот ол тема Юнинде Леонид Романович концепция Йола Пасхан пустын история Тюстельген хожен постары кызым да что там постары кызы пустын вот тогда еще на история послушал, хотя да, челер вот тюркоязычные племена гунно-сарматское время, гунно-сарматский период-то. Все просто генетик-то, я вот генетические исследования постолчал французские генетики по пустын Хакасия да вот генетические специалисты пустын тадыкшунды Хакас шунды прай у чон чоннар генолар
бар. Кемінді шуртан, вот Афанасьевская культура полган, эпоха ранее бронзы, Окуневская, Андроновская, потом Тагарская культура, Таштыкская эпоха, Средневековая. По историческим пластам, вот уларның наследник так. Через сухжевыз посчон нахынызын, прай чуртызынан, пазы тоғызынан керечлен. Но мен ақтоншасы болғанды шыргым, Москва зары юбилейі болғанды. Андар шыргым, тадырлардың абақаның көпкісі сағаны, басқа жетін республикалардың келенер, прямо постарның национальный подарок там бия болады. Анты мен принеделі шыртам оларда. Қайды ол еткінанды шынтүрін? Университет. Университет, да. Майнакашу еще жақсы болған Бронислав. Оланды қайда-қайдар қайын жетен. Но жеріне қайта-қайта сағын жан. Анаңа ол күн өрті тоқ чай ерді отыр шас біде. Шай шеп ол пісіп жезінің ұрарық отыр шас тетя не болған. Анна Владимировна, но иди тұсам қынмы жан. Какая Анна Владимировна тетя не тұшын. Анаң ол тұша диванды қаран жап салған. Анаң шамы чөз и шатқан включит. И жатқан тыңнапша, а біз стол кезінде отырша. Анна деді, мен қарам шапсам оқ көрт, мен сені әмінді. Қайта-қайтар сағын жан түпше. Деді, бірет сағын жан па, антар парып тұралып, панта шүртегі. Мен шам сені разымының боздарылар, андар. Антын мен антам қайдан да шүртегі жазын сені әмінді. Бір маға стол түпше, койка пасын керек шоғыл. Жат жамандары неме барысың, но сағын жан, деді шо сағын жан, деді қарам жапсом оқанды тас тағыларды, ол тағыр әлі, тайғыр әлі, бір суқыттың ненің тұғыры бір айтайғы, тұндайғы, абуғыры салы жасы тағылығыны де, деді шо сағын жанды жан. Октябрина Николаевна улугларын сағысқа керп, пи алдан елбі кадылы чады арылысқан туғанарын көсткіліп берген. Аның сумнырны көргіліп, Леонид Романович келгін сай пабызын зар кіржін тіптанықтан. Олар идек улугларын уда сағысқа керп одыр жыңнар. Леонид Романович, менің папам и к племяннику. Мансы тоже папам племянника, мансы тоже, а мансы папам ортазында, дядя Лара. Вот олардан, вот ол. А она, ну, солнце артишенер, вообще папам адюй был сварган тишенер. Кирскан, да, папам там он да кир, щит он асварган болган, а был артишитер. Мансы, вот ол, тоже келген, а мында получается папның келінілері прай. Келінілері, а мында племянника по Игорь мына подросткам. Ну, при 18-19 жастық болған болар Игорь. Анда келген. Вот апык прай келінілері. Тетя Аня хатады рух көмнегін кездір тұсаптырлар епшізіне жізі. Леонид Романович, но это другой день. Это другой день, как есть соктарлар. Но мы-то тоже олар. Это другой день, как есть соктарлар. Она бельдербежа, это другой бельдербежа. Мы-то келген уже неме сүйгі зончастық болған. Она мы-то шайсылы балып, тасқар сықлас. Она мы-то олқым сұрған. Мында аға уже сегіз сончас болған. Ана мен ағанды дем, шеп бар келең папыңын өскін жерсер. Ол жасында басым. Норық больше 100 километр. Шол беде қомы. Вот последний фотографиясы. Пазы, аның соның пазы келбен. Леонид Роман шол сегіз сончасында келген. Андоқ сорғылғыз. Ол ешізі мен аның я, на тетя Аня. И шминың алымып, тағыр әлі.
Амында олар үкейленер. Үкейленер. Олар анды ғадат оғын ғанар, по-видимо. Анын-андары олар идеал салғанар. Чоныпстың саблық олғының чырсун зарайлы нырсағызы толбин барған. Леонид Романович Кызласов сын чырзер парпысқында анын сөгін Москвады көліт салғанар. Че чырсуғжылары анын адын арлысынан адып чүршелер. Улуқ чыл 2007 чылды республикадағы чырсуғ ұғрынжы музейге анын ады берілген. 2016 чылды кедеркі соян тағыларындағы еңпөзік сыны Кызласовтың тағы тұпадып салғанар. Сыныпта адылық чанын пастағы паза 2-нче степенник ординерның кавалері, тархын наукаларының докторы, профессор, МГУ-ның саблық профессоры, СССР-ның хазна сыйының лауреады, МГУ-ның Ломоносовтың адының сыйына тұрсқын ученый, Катановтың адының хазна сыйының лауреады, ТВА АССР-ның саблық наука тоғынжызы, Хакасия наукызының саблық тоғынжызы анзына тұрстық болча. Сағым ғытысты аның тоғызын үгірінжілері, олсында олғы эдюк-археолог, саблық ученый Игорь Леонидович Кызласов. Узарат паршалар.